Кейде біз дәрілерді белгіленбеген орындардан сатып аламыз да, соңынан олар көмектеспейді, немесе одан бетер зардабын тигізді деп шағымданамыз. Ал кейбір кезде тіпті сапалы дәрілерді оған қоса берілген нұсқаулық бойынша емес, әжелеріміздің айтуынша қабылдай саламыз. Ал бұл кері әсерін беруі әбден мүмкін. Сондай-ақ қайғайсымыз болмасын, дәрілерді кез келген сұйықтықпен ішуге болады деп ойлаймыз. Ал бұл сұрақтың жауабын іздеп медицина ғылымдарының докторы Сағира Тоқсанбайқызына келдік. Бүгінгі таңда кейбірде біздің кейбір жаңағы адамдар қолын астына түскен бір қандай бір сусын болсын, сонымен іше береді дәріні. Бірақ оның әрқай сусынның өзінің орны бар. Біздің ағзамызда әсіресе мынау біздің не асқазанда тұзды қышқыл бар. Сол тұзды қышқылды немен жаңағы шаймен араластырса, оған жаңағы біз ол дәрі мына не шаймен жаңағы ермейді шайдың ішінде. Шайдың ішіндегі танин деген фермент бар. Ол фермент жаңағы дәрі еріп ағзаға бару үшін ол кедергі жасайды. Препараттың құрамында темір болса, оны шаймен мүлдем ішуге болмайды. Ыстық шай көптеген белсенді заттектерді, соның ішінде пайдалы бактериялар мен пробиотиктерді бұзады. Ал дәріні кофемен ішсе не болады? Көбінесе кейбіреулер таңертең кофе ішеді тағын, сол кофемен бірге жаңағы нен дәріні ішеді. Мен қазір сол кофені құйып, ішіне дәрі салып көрсетейін. Кофе де өзінің теріс әсерін береді. Кофенің ішінде дәрі езілмейді, сонымен ол асқазанда көп уақыт тұрып қалады. Ол тағы да өзінің жаңа теріс әсерін береді ағзаға. Кофе мен қара шайдың тамырды кішірейтетін әсері бар. Сондықтан дәріні бұл екі сусынмен ішпеген дұрыс. Қазір өте не көп, шырындар көп. Сол балаларға бере салады, шырынмен ішсін деп. Мен ескертейін деп отырмын, әсіресе мына грейпфрут шырыны, ол мына дәрінің өзіне керемет бір химиялық реакциялар жүреді. Ол дәрінің жаман жағын ұғайтып тастайды да, сондықтан ағзаға жаман әсер етеді. Кейбір дәрілерді біз айтамыз сүтпен ішу керек деп. Сүтпен қандай дәрілер ішеді? Сүтпен ішетіні әсіресе мынау біз буын ауыратын балаларға стероидсіз дәрілер береміз, стероид жоқ. Ол дәрі асқазанға қатты әсер етеді. Сондықтан оның әсері, жаман әсері болмау үшін сүтпен ішуге болады дейді, тамақпен бірге ішуге болады. Газдалған сусын мен микробтарға қарсы дәріні, яғни құрамында сульфаниламиді бар препараттарды қабылдауға болады. Бірақ қолданар алдында міндетті түрде нұсқаулығына көз жүгіртіп алыңыз. Жаңағы газ сумен ішуге болмайтыны, бұның тағы даже pH-ы өзгереді тағын, ол тағы да ағзаға керемет. Ең бірінші мына асқазанның шырындысына теріс әсер беруі мүмкін. Көбінесе жараға алып келуі мүмкін, язва дейміз, эрозия дейміз, сондай нәрселерге алып келуі мүмкін. Дәріні жылы, таза, фильтрден өткен сумен ішу керек. Сонымен дәріні кез келген сұйықтықпен ішуге болмайды. Ол ағзаға кері әсерін тигізіп, сондай-ақ емдік қасиетін жояды. Дұрысы препаратты бөлме температурасындағы сумен ішіңіз. Қолданар алдында міндетті түрде нұсқаулықты оқуды ұмытпаңыз.